Қайырлы күн оқушылар, бүгін сіздермен біз сандар деген тақырыпты өтетін боламыз. Сол сандар деген тақырып үшке бөліп қарастырылады. Соның бүгін бірінші бөлімі. Цифрлардан тұрады сандар, сандар деген не десе, ол цифрлардың жиынтығы деп аталады. Сандар деген сандар. Ол цифрлардың жиынтығы. Цифрлардың жиынтығы. Яғни цифрларды жинаған кезде шығады деген сөз ғой. Сандар нешеден басталады? Сандар 1, 2, 3, 4 деп кете береді. 10, 11, 12 деген сияқты жалғаса береді. Оның барлығы сандарға жатады. Енді цифрлар деген не нәрсе? Цифрлар деген бізде жалпы қанша цифр бар? 10 цифр бар. Олар бізде 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Яғни бір таңбадан тұратындардың барлығы цифр болады. Яғни бірақ біз 0-ден бастаймыз. Сосын ары қарай 9-ға дейін барамыз. 10 цифрдан тұрады. Сандар осының жиынтығы деген, яғни біз 1, 2, 3, 4 деп, мысалы 10 деген санды алайық. Бұл сан 1 мен 0-ден құралған. Яғни 1 мен 0 арқылы, осы екі санның жиыны арқылы бізде сан болды. Мысалы 11 деген сан, 12 деген сан. Ол 1-ден бастап бізде ол сандарға да жатады, цифрларға да жатады. Ал жалпы цифрлар деген ол бізде 0-ден бастап 9-ға дейін. Неше цифр бар десе, жаттап алыңдар, 10 цифр бар. Енді натурал сандар, сандардың түрлері бізде былай бөлінеді. Бірінші натурал сан болады, одан кейін бүтін сан болады, одан кейін рационал сан болады, сосын бөлек әлем өзі иррационал сан. Енді осы сандардың барлығын біз нақты сандар деп атаймыз, R әрпімен белгіленеді. Бұның барлығын біз осы сабақ барысында өтетін боламыз. Қазіргі бүгін біздің тақырып бізде натурал сандар. Натурал сандар деген санау кезінде қолданылатын сандар дейді. Яғни біз магазинге барғанда сұрай алатын сандар айтамыз. Мысалға 2 нан беріңізші, 4 алма деген сияқты, 5 килограмм күріш деген сияқты. Яғни 5 килограмм емес, енді саны болу керек, өйткені 5,5 килограммда болуы мүмкін ғой. 1 нан, 2 нан, 3 нан деген сияқты. Яғни бөліп бере алмайтын заттарды сұраған кезде қолданылады. Натурал сандар жиыны n деген әріппен белгіленеді. Тестте натурал сандар деп айтпай, x тиісті n дей салу мүмкін. Яғни x-тің орнына біз натурал сандарды қоямыз деген сөз. Енді кеттік. Натурал сандар тізбегі. Натурал сандар тізбегі деген 1, 2, 3, 4 деп жаңағы айтқанда шексіздікке дейін кете береді. Енді бізге ең маңыздысы бұл натурал сандар тізбегіндегі. Ол бізде мынау нәрсе, яғни n, n плюс 1, n плюс 2, n плюс 3 деген. Яғни натурал сандар тізбегіне бізге есеп берген кезде біз кейбір есептерді осылай әріппен жазуымыз керек болады. Сол кезде осыны білулеріңіз керек. Мысалға, тізбектес натурал сандар тізбегін жаз дегенде әріп бойынша n дейсіздер, сосын n плюс 1 дейсіздер, келесі n плюс 2, сосын n плюс 3 деп жаза бересіз. Яғни тізбектес 3 натурал санның қосындысы десе, мысалға n қосылған n плюс 1 қосылған n плюс 2. Ол 20-ға тең болады дейді. Мысалға тең болады 20 деп осы есеп шығаруымыз керек. Сонда n-дардың қосындысы бізде 3n-ді береді. 1 мен 2-ні қосқанда бізде 3 болады. Сосын 20-ға тең. Яғни 3n тең, 2-ін азайтсақ 17, n тең 17 бөлінген 3 деген сияқты есеп шығара аласыздар. Бізде 3 тізбектес санды қосқанда мынандай санға тең деген сияқты есептер n-да өте көп болады. Сол үшін осылай формуласын құра алуымыз керек. Тізбектес десе, тура осылай n, n плюс 1, n плюс 2, n плюс 3 деп жалғасады. Енді жұп сандар және тақ сандар тізбегі деген бар. Жұп сандар тізбегі деген 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 деп кете береді. Тақ сандар тізбегі 1, 3, 5, 7, 9 деп жалғаса береді. Оны да тура солай m, бірақ m плюс 2 дейміз. Неге? Өйткені олардың аралығында 2-ге артып жатыр. Сол үшін 2 қосып отырады. m плюс 2-ге 2 қосқанда m плюс 4, m плюс 4-ге 2 қосқанда m плюс 6 деген сияқты. Немесе x бойынша өрнексек болады. 4 жұп санды қатар орналасқан қос десе, x дейміз, қосылған x плюс 2, міне 2 жұп сан кетті. x плюс 4, 3 жұп сан кетті. x плюс 6, 4 жұп санның қатар орналасқан қосындысы осы. Тізбектес жұп сандардың қосындысы 4-12 десе осылай жазылады. Тақ сандар тізбегі. Мысалға, 3 тақ санның қосындысы. Тақ сандар тізбегінің қосындысы, яғни қатар орналасқан. Демек, x болады біріншісі, екіншісі x плюс 2 болады, үшіншісі x плюс 4 болады. Яғни бұны біз тест кезінде ұмытып қалып жатсақ, біз тек наны жазсақ жетеді. Сосын ары қарай x-ті қоясыз. 3-ті табу үшін бірге неше қосу керек?
2 қосу керек. 5-ті шығару үшін 3 арқылы неше қосу керек? 1 арқылы 5-ті шығару үшін неше қосу керек? 4 қосу керек деп осындай тізбекті өзіңіз шығарып алсаңыз болады. Ары қарай кеттік. Енді есептер қарастырайық. Мысалы, осындай түрде есептер болады. ұбт-да А және Б әртүрлі цифрлар дейді. Яғни ол цифрлар бізде 0, 1, 2 деп жалғасып 9-ға дейінгі цифрларды қоюға болады. Ең үлкен мәнін табу керек дейді. Яғни мынау ең үлкен сан болу үшін 4-ті біз 9-ға көбейтеміз. Және Б деген цифр бізде максимально аз болу үшін біз 0-ді қоямыз ғой. Сонда 36 деген жауап болады. Көбісі бұда бұлайша тасады. 4 пен 9 көбейтеді, бірақ 1-ді қойып отырады да. Яғни цифрлардың ең біріншісі ол бізде 0. Сол үшін 0-ді азайтқан кезде бізде ең үлкен мән шығады. Сонда 36 деген жауап болады. Келесі тізбектес 4 жұпсан дейді. Міне берілді. Яғни біз жұпсан деген үшін бүйтіп жазып қояйық. 2, 4, 6, 8 деп 4 тізбектес жұпсанды. Осындай түрдегі сандарды қосқан кезде 164 шығады екен. Соны қазір табуымыз керек. Біріншісіне x қоямыз. Екіншісіне 2 қосу керек. Яғни x плюс 2. Үшінші санға 2-ден 6 шығару үшін 4 қосу керек. x плюс 4. 2-ден 8 шығару үшін біз x-ке, яғни 2-ге 6 қосуымыз керек. Яғни x плюс 2, x плюс 4, x плюс 6 екен. Олар 164-ке тең болады. Енді осы арқылы есептейміз. x-ті және x-ті қосқан кезде 4x береді. 2-ні, 4-ті, 6-ны қосқан кезде бізде 12 береді. Сосын 164-ке тең болады. 4x қарапайым теңдеу, теңдеу. Бұған да келеміз. 164 азайтылған 12 болады. 12 саны былай қарай көшкен кезде таңба ауысады. 4x тең 152. x тең 4-ке бөліп тастаймыз. Сонда x шығады. 152-ні 4-ке бөліп тастаған кезде бізде 38 деген сан шығады. 38 деген сан, демек мына берілген қатардағы ең бірінші сан болып тұр. 38 деген сан. Одан кейінгі сан x плюс 2, 38-ге 2 қосамыз 40. Ары қарай 38-ге 4 қосамыз, x деген 38 ғой, соған 4 қосамыз 42. 2 қосылып жалғасып жатыр, онда 44 деген сияқты. Осы сандарды қосқанда 164 шығады екен. Ең кішкентайы керек, яғни 38 тұрап жатыр, жауап А болады. Келесі үшінші есеп. 2 санның қосындысы 30 дейді. Ол 2 сан белгісіз болғандықтан x плюс y деп аламын. 2 санның айырмасы 6, x минус y 6 деп аламыз. Енді осы есепті шығаруымыз керек. Үлкен санды табыңыз. Тура осылай жазалсаңдар, ары қарай подбор жасауға болады. Негізінде мысалға 12-ні апарып бүйтіп үлкен сан ретінде қарастыратын болсақ, 18 шықпады. Яғни 12-ден де үлкен сан шықты, 12 жауап бола алмайды. 15 деп қарастырсақ, мынау да 15, екеуі тең болып қалды. Ол да жауап бола алмайды. Біреу үлкен, біреу кіші болу керек, үлкен сан дегеннен кейін. 18-ді апарып қоятын болсақ, ол бізде 12 болады, қосқанда 30 болатын. 18-ді қоятын болсақ, тура сол 12-ні қойсақ, 6 шығады. Дұрыс жауап демек. 21-ді қойып көрейік. 21-ді x-дің орнына үлкен сан ретінде қарастырсам, 9 болады. Қосқанда 30. 21 мен 9-ды былай қоятын болсам, 6 шықпайды. Яғни жауап С болады деп тексерсеңдер де болады. Немесе шығарылу жолы жүйеге аламыз, қосу таңбасын қоямыз. Сонда x-терді қосқан кезде бізде 2x пайда болады. Y-терді қосқан кезде плюс минус y 0-ді береді. 30 бен 6-ны қосқан кезде 36 болады. X тең сол 36-ны 2-ге бөлу керек. Яғни x тең 18-ге. Яғни мынау бізде 18 деген сан бір жауабы, мына жақта. Ары қарай мынаған қою арқылы өрнектеуге болады. 18 қосылған y деп екінші санды іздеймін. 30-ға тең. Ары қарай екеуін азайтып жіберсеңдер, 12 деген сан кішкентай сан болады. Үлкен санды сұраса 18, кішкентай санды сұраса 12 болады жауап. Келесі, төртіншісі. Тізбектес 3 натурал санның қосындысы 72 дейді. 3 натурал сан. Яғни бізге не деген жоқ? Тізбектес деп жатыр. Және тақ жоқ деп айтылған жоқ. Демек, натурал сандар 1, 2, 3 деген сияқты сандар. Яғни x болады біріншісі. Екіншісі 2 беру үшін 1-ге мен 1 қосамын. Ары қарай 3 беру үшін 1-ге неше қосамын? 2 қосамын. Сонда бізде x плюс 1 плюс x плюс 2 болып шықты. Осы 3 натурал сан тізбектес. Солар 72-ге тең болады. Ары қарай есептейміз. X-терді қосқанда 3x, сандарды қосқанда 1 мен 2-ні 3 және 72. 3x тең 72 азайтылған 3. 3x тең азайтсақ 69 болады. Және оны 3-ке бөліп жіберсек, қатарды екеуін де 3-ке
3-те 3-ке 1 x және 69 3-ке ол 23 деген сан. Яғни бұл сандар бізде x плюс 1, x плюс 2 деген 23, 24, 25 деген сандар екен. Яғни бір қосу арқылы тізбектес натурал сандар деді ғой үшеуі. Тізбектес деген сөз бірінен соң бірі тұратын деген сөз. Тақ дейтін болса арасында екеу қалып отырады. Жоқ дейтін болса арасында екеу қалып отырады. Анашта ондай тағы жоқ деген сөз жоқ. Демек арасында тек бір бар. Ең үлкені керек, ол бізде 25 деген сан. Яғни жауап С болады. Келесі тақырып бізде сандар разряды. Яғни мына нәрсемен біз таныс шығармыз. Мысалы АБ үстінде сызық болатын болса, ол 2 таңбалы сан деген сөз. 2 таңбалы сан. Таңбалы сан. Мынау үстінде сызығы бар, демек 3 таңбалы сан. Енді қараңыз, АБ деген бізде тура осылай ашылады. 10А плюс Б деп. Яғни мынау бізде бірлік. Мынау бізде ондық. Сондықтан бұны бізде бірлікті бірге көбейтіліп тұр ғой негізінде. Ондықты 10-ға көбейтеді. Тура солай, мына жақта бізде С деген бізде бірлік. Б деген бізде ондық. Және А деген ол жүздік. Атау осындай, қай жерде тұрса соған көбейтіледі. Мысалы, бірлікте тұр, бірге көбейтілді. Ондықта тұр, 10-ға көбейтілді. Жүздікте тұр, 100-ге көбейтілді. Бізде одан кейін, мысалы, А, Б, С, Д деген 4 таңбалы сан берілді. Бұл примерно 4251 деген сияқты сан. Осыны аламыз, мыңдықта тұр. Значит, А көбейтілген 1000 деп ашылады. Б көбейтілген жүздікте тұр, 100 деп ашылады. С бізде ондықта тұр, 10 көбейтілген С. Және Д бірлікте тұр, Д көбейтілген 1. Яғни жазбай қойсақ болады бірді. Осындай түрде ашылады. Осындай түрде есептер беріледі. Бірлікте деген, ондықта деген осы біздегі мына екеуін айтып жатыр. Бірлік, ондық, жүздік деп мына үшеуін айтып жатыр. Яғни қайсының не екенін білуіміз керек. Мысалға 253 десе, мына 3 бірлік, ондық, 50 деген уже 5 штук оннан тұрады деген сөз. 200 деп атынан айтып тұр, значит жүздік деген сияқты. Ал есептерін көрейік тесттегі қалай болады екен. 2 таңбалы санның цифрлары орын ауыстырғанда жаңа сан бастапқы саннан 27-ге артық дейді. X, Y деген 2 таңбалы сан бар. Орын ауыстырғанда Y және X болып кетсе, жаңа сан дейді, алғашқы саннан 21-ге артық дейді. Надан 27-ге артық дейді. 27 наған қосқан кезде шығады деген сөз ғой. Бастапқы санды табыңыз, X, Y тапсын дейді. Енді бұны жаңағы формуламен шығарсақ та болады, немесе подбор жасауға да болады. Мысалға бастапқы санды тап 34-ті айтайық. Мысалға 34-ке 27-ні қосқан кезде бізде неше шығады? 61 шығады. Яғни мынаның керісінше шыққан жоқ, қате. 35-ті қойық. 35 қосылған 27 62 шықты. Яғни 53 шықпады. 36-ны қойық. 36 қосылған 27 63 береді. Яғни мынау берілген санның 36-ның керісінше шықты. Демек осы дұрыс жауап болады. Түсіндіңіздер ғой? X, Y, X-ке ауысу керек. 2 таңбалы санға. Немесе формула бойынша шығаратын болсақ, мынау 10X плюс 1Y дегенді білдіреді. Және 27 қосу керек. Мынау 10Y плюс 1X дегенді білдіреді. Енді осы жақтан X, Y-терді жинап алайын. Бері қарай алып келейін. Мысалға 9X болады. Және 10Y-ті азайтып алып келсеңдер, минус 9Y болады. Плюс 27 болады, тең 0 дейсіңдер. Яғни мына екеуінен әрі қарай 9-ды сыртқа шығарып жібереміз. Жақша ішінде X минус Y қалады. Плюс 27 тең 0. Яғни бұл бізде 27 болуы үшін мына жерге 3 деген сан қойылу керек. Минус 3 деген сан қойылу керек. Сонда минус 3 деген сан шыққан кезінде бұл бізде минус 27 плюс 27 0 болады. Яғни бізде X азайтылған Y ол минус 3 деген сан екен. Яғни мына жақтан тексересіңдер. 3 пен 4 азайтса минус 3 емес. 3 пен 5 азайтса минус 2 береді. 3 пен 6 азайтса минус 3 береді деген сияқты тауып алуға болады жауабын. Кеттік келесі екінші есеп. АБ 2 таңбалы саны деп айтылып тұр. Значит, АБ-ның үстіне сызық қойып қоямын. Және БА санын қосты дейді. БА деген 2 таңбалы санды қостық. Нәтижесінде 121 деген сан шықты. АБ санын табыңыз дейді. АБ-ды сұрап отыр. Ал кеттік.
Абыны біз қалай ашамыз? Ондықтағыны 10-ға, бірліктегіні 1-ге көбейтем. Все, жаздық. Ондықтағыны 10-ға, бірліктегіні 1-ге көбейтем, жаздым. Тең 121 деп алам. Аларды қосқан кезде 10-ға 1-а 11-аны береді. Бұларды қосқан кезде 1-б-ға 10-б, 11-б-ны береді. Енді осы жерден 121-ге тең деп алам. Мынаның барлығын 11-ге бөліп тастауға болады. Сонда 1-а болады, 1-б болады, және 11 болады. Яғни А мен Б-ның қосындысы 11 деген санды береді. Енді А, Б-ны тапсын дейді. Оған бізде варианттар көп, иә? Мысалға А қосу Б 11 беретін варианттар көп. Жазып шығайық, 1 мен 10, яғни мынау цифр бола алмайды, яғни 10 деген сан, ол сан ғой, цифр емес. Екі цифрды қолдану керекпіз. Екі таңбалы болу керек, өйткені 10-ды қолдансақ 110 болып 3 таңбалы болып кетеді. 2 мен 9 11 береді қосқанда. 3 пен 8, 4 пен 7 деген сияқты. 5 пен 6, ары 6 мен 5 деген қайталанады. Осы жерден осылардың керісіншелерін бөлісіне қосқан кезде 121 беру керек. Получается 29-ды алып көрейін. 29-ға 92-ні бергенде қосқанда 121 шыға ма? Яғни шығады. 38-ге 83-ті қосқанда 121 шыға ма? Шығады, 47-ге 74-ті қосқанда шығады ма? 121 тоже шығады. 56-ға 65-ті қосқанда шыға ма? 121 тоже шығады. Яғни бізде мына варианттардың барлығы келеді. АБ деген сан демек 29 болады, 38 болады, 47 болады, 56 бола алады. Керісінше жағдайларда да бола алады ғой. 92, 83, 74 и 65. Осындай варианттардың барлығын қабылдай алады. АБ және БА деген керісінше сандар. Және ода неше вариант бар? 8 варианттың барлығын қабылдай алады деген сөз. Түсінікті деп ойлаймын. Тест вариантында осы 8-нің біреуі тұрады, соны қабылдайсыздар. Ал так, ары қарай кеттік. Ары қарай жай сандар деген тақырып. Жай сандар деген тақырып бізде жай сан және құрама сан деген сандардың түрі бар. Жай сан деген бізде екі бөлгіші болу керек дейді. Обязательно. Осы жерден пауза қоямыз.